Вести Дагестан. Сөйлейді Махашқала. Амансыңызба? Россияның радиосының FM-нің Махашқала бойынша 105.6 толқынында, Дербент бойынша 104.9 толқынында, Имхасайырт бойынша 101 толқынында, ана тілімізде соңғы хабарларды тыңламаға боласыз. Микрофонда өз хабаршымыз Анварбек Култаев, режиссерлік пультта Аида Гасанова. Планлы иында ортаға салынып қаралған сорау. Дағыстан басы Владимир Васильев республикадың улас органларының етекшілерімен планлы болған иынды өткірген. Ем онда Бірлік Россия ВППС-ның қала әлі деп аталған проекті регионда қалай Йосықта яшауға ендірілі тағаны ойласынып қаралған. Сосы проекты республикадың 10 қалаларында, М29 муниципалдық районларында яшауға ендіреділер. Проектке көре 221 түрлі ерлері оңайлы болмаға керектер. Солардың ішінде 14 азбарлары, 237 ямағат ерлері. Соларға деп 1 миллиард манет ақша шығарылған. Дағыстан басы сосы құлықтың жүрісіне тиісті кепте тергеу салу керегін айтып озған. Оның айтуы бойынша жол етілінген, а онда білдіру шиті бар. Қайда яваплы ем тергеу салмаға керек адамдары. Ямағат тергеуі бек керек, ем ол үйкен көмек береді. Ямағат республика парламентімен бірге қосылып істесе, оның емісі болаяқ. Адамдар яваплықты сезеділер. Социалдық яғымнан яваплықты боладылар. Әдімлерге тергеу салу керек туыл. Міне бір мысалы дейді ол. Азы әсілердің бір кесектері әлі закон бойынша құлық етеділер. Ол бек яқшы. Яваплық барлығын сезіп тұрадылар. Неге десе, заманында оларды игі осықта тергеу етілінген. Солай әлі де етіп тұрмаға керек дейді ол. Агропромышленный выставкасы. Махачкаладағы Расул Гамзатов атындағы Республикалық Миллет Библиотекасында 2019 жыл 17 октябрь күнінде «Все для птиц, да агро» 2019 деп аталған әрділлық саулы расиялық агропромышленный выставкасы өзінің әрекетін баслайды. Выставкады ұйғылнаушылары Теплица Дагестана деген Ілмі ассоциациясының Дағыстан Экспо деген республикалық выставка орталығы, ем Дағыстан республикасының ауыл хозяйство, ем сауда министерствосы. Шарадың рамкасында бәрді қонақтар үшін, елыту үшін алатлар, ем материалар көрсетілінеділер. Оларды қарау үшін ұрлық продукциясы, ем еуріклары да салынадылар. Выставкада 55 ортақшысы болмаға қаралады. Олардың 85% Россиядан, ем басқалай елдерден боладылар. Олар бәрісі де күпті сақла үшін түрлі-түрлі болған технологияларын салғанлар, ем ерлестіріп те алғанлар. Сессия болып өткен. Ноғай районының муниципалдық район депутаттар үйінің председателі Руслан Насыровтың айтуы бойынша 16 октябрь күн Ноғай район муниципалдық районының 6-шы кере шақыртылған депутаттар үйінің 28-ші сессиясы болып өткен. Сессиядың күн жосығында төмендегі сұраулар ойласылып қаралғандар, ем олар бойынша тиісті тоқтасулар да қабыл етілініп алынғандар. Бірінші, Ноғай район, муниципалдық район бюджетіне түрленістер кіргісті ақында білдіру мен финанс бөлігінің начальнигі Арслан Көсегенов шығып сөйлеген. Ноғай район, муниципалдық район администрациясының түзілісіне
Түрленістер Кыргызсту ақында Ноғай район, муниципалық район администрациясының муниципалық служба кадрлар бойынша бас специалисті Ирина Атарова өзінің білдіруін етіп алған. Ноғай район, муниципалық район депутаттарының 27-ші сессиясының 11-ші июльдегі 2019-шы жылдағы 145-ші номерлі Ноғай район, муниципалық район ауылларындағы Ямағат мәнелі ерлері ақында деген қарарына Түрленістер Кыргызсту ақында Ноғай район, муниципалық район депутаттар үйінің лайымлық негізінде депутаты Улбике Шандауға өзінің білдіруін етіп алған. Жүрт Ямағатының атаманы Арслан Бекмұрзаевтың шақыруын ойласып қарауда сосы сессияда болып өткен. Сессияда солай оқ түрлі болған басқалай сұраулар да ортаға салынып қаралғандар. Булаж Каджиевке 100 жыл. Дағыстан жерінде туыл, оның ұсында да аты игі белгілі СССР-дің халық оқытушысы, тарихшы, язушы Гаджи Махашевке 100 жыл толды. Ол Дағыстан жерінде абырайлы, емсилы адам болып, тарихіне кіріп қалған. Сау өмірін педагогикаға бағыслаған, әлгі заманда оның қолында оқыған яслар, қызлар республикамыздың, еліміздің түрлі-түрлі жерлерінде үстінлікке кепте құлдық етеділер. Булаж Каджиевтің 100 жылдығына бағысланған шаралар республиканың қалаларында, районларында көптеген түрлі жерлерде ұйымдастырылған, бәр жағынан да қызықты кепте өткен. Оларда оның коллегалары, қолында оқығандар, жуық қарлашлары белсен кепте қатынасу еткенлер. Оға Дағыстанның халық бәтірі деген сыйлы атта заманында тағылған болған. Ендігісі ауа әлдері қалай болайық екен, соның ақында да айтып озбаға сүйеміз. Бүгін күндіз күннің ыстығы 18 градус, түн ортасында болса 13 градус, асылында күн ашық болмаға қаралады. Дымқылық 61%-ден алып 88%-ке дейін жетеді. Елдің есуі болса секундада 1 метрден алып 3 метрге дейін жетпеге амалды. Күн көзінің туы 6 сағат 5 дақиқада болған, оңы болса 17 сағат 5 дақиқада. Сонымен күннің ұзақлығы бүгін 11 сағат. Теңізде судың жылылығы 18 градус болып тұр. Біз соңғы хабарларды бердік.